Ашық бар емес. Ема, достар, опа, достар, мыналар өте керемет. Қалайсыздар, ең шалар менен подписчиктер, арсың қашамачо және де Жако. Достар, біздің арнамызда Майнкрафттың 15 бөлім жалғастыратын боламыз. Достар, сізге рахмет, алдыңғы бөлімнен лайктар, комментарий жазып және, достар, подписаться етіп жатқандарыңызға, достар, сізге үлкен үлкен рахметімді айтамын. Достар, енді достар, біз бүгін не істейді деп ойласаңыздар, достар, біз бүгінгі видеомызда осы Майнкрафттан андай не істейтін боламыз, достар, яғни андай ауылдың андай білетін болсаңыз, достар, алдыңғы қыстық сезондарда андай ауыл батыр деп не салған, достар, видео саламын, егер де естеріңізде болса. Достар, енді сөйтіп рейдтен қорғайтын боламыз, яғни разбойниктер дейді ғой, дұрыс па айтып тұрмын, достар, кешірім өтінемін, егер қате айтсам. Сондай разбойниктер ауылға не істейді, яғни шабуыл істейді, біз соны қорғаймыз. Достар, енді бұл видео кішкене ұзақтау болып кетуі мүмкін. Енді бұл разбойниктер енді кішкене алтау ма, жетеу ма, білмеймін, примерно сондайлар келеді, яғни атакалар келеді, достар, соны біз қорғауымыз керек. Достар, енді, достар, біз мына аттар қайда шықты десеңдер, достар, бұл менің түсіріп тұрған екінші кадрым. Достар, енді бұл біз бірінші кадрымызда мына аттарды тауып және ана шынымен ауылдың типа қорғап жатқан жерінен анда бірінші нені қорғадық, достар, и да, достар, рейдті. Бірақ екінші рейд, білмеймін, андай келмей қалды, адамдар жоқ болып кетті ма, достар, или таба алмай қалдық па, әйтеуір сондай болып кетті де. Сосын бұл кадрды мә, яғни сол кадрларды удалить тастадым да, және ең қайтадан бастан бастайын деп салайын деп ойладым да, және де сөйтіп қазір бастан бастап салатынбыз. Қазір біз, достар, сіздер ойлап тұрған болса, ол ауылға рейд істеу үшін, достар, біз андай не істейміз ғой, білетін боларсыз. Мен атым қайсы еді, достар? Енді ат мен, ой, кешірім өтінемін, ренжі, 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 ой, қоймай қалдым, ренжі. Андай не, достар, енді біз андай білетін боларсыздар, ол үшін андай рейд істеу үшін, достар, бірінші андай не істеуіміз керек? А, достар, біз айтпақшы алмас істейді екенбіз ғой, достар, яғни ұмытып кеттім, кешірім өтінемін. Достар, енді мына кішкене, достар, олар көп, достар, білетін боларсыздар, яғни, ой, кешірім өтінемін, андай олардың өздері андай башнясы болады ғой, білетін боларсыздар, яғни ішіне толып жүретін. Бір ретте қыстық выживанияда соны тауып алып, соны атак істемей қалды, өкінішке орай. Енді сол бүгінгі сериямызда, яғни, достар, осы көктемгі сезонымызда осындай неге, яғни не істейтін боламыз, яғни сол шабуыл істейтін боламыз. Соған қазір Жакоға, ой, мә, достар, кешірім өтінемін, мен 12-сін ала салайын, ештеңе етпейтін болар. Қазір Жакоға да берейін. Жако, мә, қазір Жакоға беріп жіберейін. Мә, алшы, алшы, қайда қарап қалдың? Иә, болды, енді не алған секілдісің деп ойлаймын. Енді, достар, біз мына неге основной біздің неміз, яғни істеуіміз керек зат, достар, енді біз бұның бәрін дайындалып қойдық. Достар, енді инвентарімді кішкене тазалап, достар, алдыңғы комментарий оқығаныңыздар, достар, рахмет комментарий жазғаныңызға, яғни инвентаріңді тазалап жүрші деп жазғаныңа, білмеймін кім екенін, кешірім өтінемін. Яғни не істеу, атыңды ұмытып қалып тұрғаныма. Қазір бізге палка керек, достар. Енді бұның бәрін кішкене дайындалуға ұзақтау уақыт кетіп қалуы мүмкін, бірақ кетпеуі де мүмкін, әйтеуір сондай бірдеңе. Қазір мындай алмазный меч өте керемет және де кирка істейтін боламыз. Сосын енді біз броня істемейтін болармыз деп ойлаймын, себебі бұл бронямызда нормально или, достар, нагрудник істеп алсам екен, жалпы керек сияқты, достар, неге десеңіздер, достар, енді нагрудник основной несі, яғни бронясы дейді ғой. Қазір Жако көрсетіп жіберейін, нагрудник, ол да істеп алса жақсы болар еді. Жако, мына кішкене нагрудник істеп ал, түсініп тұрған боларсың деп ойлаймын, яғни намекті деймін ма, қалай, типа намегін түсініп тұрған боларсың. Енді мына не істеп алайын, кішкене алмазды более экономия түсу үшін, хотя бы екеу болсын, андай, ой, әйтеуір екі алмазға экономить етіп қалайық. Мына енді мына железный киімдерімізді салып тастаймыз, керек емес. Мына жұмыртқа да керек емес, тауықтың жұмыртқасы. Және де болған секілді, достар, міне, біз дайын секілдіміз, яғни өзіміздің рейдімізға да өте керемет. Мына жақта тағы да бір тамағымыз бар екен. Және де кеттік өз немізге, яғни, достар, біз разбойниктің ең бірінші несіне баратын боламыз, яғни башнясына, бағана айтқанымыздай, қазір соған қазір баратын боламыз. Достар, енді қазір сол себепті ускорение болатын болар или қиып тастауы мүмкін жарты жерлерін, себебі кішкене, достар, ол жер өте ұзақ. Достар, өздеріңіз көре, қазір көретін боласыздар. Ой, кешірім өтінемін, Жаконың несін соға бердім ғой, жылқысын, кешір, кешір. Иә, міне, болған секілді. Иә, міне, дайын, достар, енді өте керемет. Ендеше біз, достар, өзіміздің немізге кеттік, яғни іс сапарымызға дейді ғой, иә, кеттік. Ей, кеттік, отырайық, достар. Енді қазір, достар, үндемей қаламын, сосын барып, достар, ускорение болып кетеді. Достар, мына көріп тұрған сіздердің, достар, мына көріп тұрғандарыңыз, достар, мен айтқан ауыл жалпы, достар, бұл емес, достар. Жалпы мына бірінші кадрдағы ауыл осы болу керек, иә, достар. Мына бірінші кадрдағы ауыл, достар, енді осы неде кішкене мына деревня кішкене ыңғайсыз жерде орналасқан себептен кішкене рейд істеу кішкене ыңғайсыздау болды, достар. Сол себептен мына неге мына ауылға енді екінші рет келмейтін боламыз, яғни рейд істегені кішкене қиындау. Мысалы, мына жердің бәрі бүйтіп желі бүйтіп қисайып қисайып отыр. Сол кезде, мысалы, рейд істейтін разбойниктер, мысалы, андай не істеп кетуі мүмкін, яғни бір жерлерге тұрып қалады, сөйтіп кетуі мүмкін, достар. Сол себептен мына ауылға қайтадан келмейтін боламыз енді. Сол себептен қазір қайтадан қарай беріңіздер. Енді міне, достар, міне, опа, міне, достар, сіздер көріп тұрғандарыңыздай, достар, не мына өте әдемі жерден кейін уже кішкене рейд істейтін адамдардың жері орналасқан, достар, өте ей, аттым, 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 ай, аттым, ай. Енді қазір оған тамақ алып шығып қалыппын, өкінішке орай. Енді оның кішкене хпсы азайып тұр, ештеңе етпес. Мына жақта зомбилар жүр, мә, мына жақта үлкен мықты зомбилар секілді, кішкене үстіне бронясы бар, базар жоқ, зачарованный десең. Достар, енді қазір, өкінішке орай, Жако менің артымнан ілесіп үлгермей қалды, достар. Сол себептен қазір видео паузада тұратын болады. Сосын барып, достар, Жако келген соң сіздермен бірге жалғастыратын боламыз, достар. Міне, достар, сіздер көріп тұрған көріп тұр міне, достар, сіздер көріп тұрғандарыңыздай, достар, кешірім өтінемін, яғни мына Жаконың өзі келген, достар. Енді қазір біз ауылға, яғни не істейтін боламыз, яғни шабуыл істейтін боламыз, достар. Енді кеттік. Енді видео көп кішкене ұзақтау болып кетіп жатса, достар, сіздерден кешірім өтінемін. Яғни кішкене бұл рейдтен істеу кішкене бір жағынан қиындау болады, сол себептен уақытты көп алуы мүмкін, иә. Міне, мына жақта тамағым жеп аламыз, достар. Ана жақта өте көп не типа андай разбойниктер, достар, өте көп, достар. Сол себептен кішкене байқастау болуымыз керек. Ей, қазір мына жаққа өйстіп барамыз, жүзіп барамыз да. Енді, достар, достар, мына жақта кішкене FPS азайып кетті, достар. Ема, достар, аңғарыңыздар, ана жақта кәдімгі шұбыр жоналар кәдімгі, достар. Енді кішкене мына бастам бізге, достар, бастапқысы керегі ол емес мынау. Мә, мынаны қараңыздар, ема, мынау менімен қырылмайды, не не достар. Енді кішкене мына нелері, кішкене қырылып жатқан жерлері, достар, кішкене не болып кетуі мүмкін, яғни ускорение болып кетуі мүмкін, достар. Неге десеңдер, достар, мыналар өте көп, достар. Сол себепте кішкене қиындау болып кетіріп жатады, достар. Сол себептен, яғни ускорение болып кетіп жатыру мүмкін. Ема, достар, мына жақта, мына жақта кәдімгі броня киіп алғанмын, жақсы болды, достар. Кәдімгі мына жақта дейтін мына броня кимесең, еш алмазный броня кимесең, достар, мына жаққа андай қиындау болып кететін секілді, невозможно деп, достар, кешірім өтінемін. Яғни сол сөзді айтуыма құттай қалды, достар, сіздерден кешірім өтінемін, достар. Мына жақтан кәдімгі, бірақ мына жақ мыналар дейтін өте кішкене оңайлау жеңіліп жатыр, өте керемет, достар. Енді кешірім өтінемін, достар, мен ұра алмай жатқаныма, достар. Мен жалпы неге вообще жоқпын, достар, пвп-ға. А, достар, айтпақшы, менде щит бар екен ғой, иә, ұмытып кеттім. Жако, рахмет, яғни мен маған көрсетіп жібергеніне. Кішкене, блин, мына кішкене мына, достар, мына кішкене хп толтырып алу керек. Мә, мә, қайдасың, енді кел. Оп, щит. А, достар, мынау егер мына садақтың өз өзіне атса, өз өзіне қайтадан тиетін болып тұр ғой. Мына қараңыз, достар, мен шын айтамын, білмеппін. Өмірім аз қалды, достар, маған кішкене тамақ жеп алу керек, өкінішке орай. Оп, қорғанамыз, қорғанамыз, қорғанамыз. А, ай, ай, қаш, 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 қаш. Опа, міне, достар, енді қазір хп толтырып алу керек кішкене, үш хп болды, достар. Именно, достар, мына жақ кішкене қиындау болып жатуы мүмкін. Именно мына жақта кәдімгі оқтар толып кетті ғой. Қазір мына құтты хпымызды толтырып алайық кішкене, жартысына дейін болсын хотя бы. Ой, өте керемет, өте керемет тайминг дейді. Тайминг ұстаймыз да шауып барамыз. Ой, өте айтамын, өте айтамын, ой, өте айтамын. А, қазір, достар, маған кішкене мына не алып алмасам, қазір мына булыжниктер керек болып тұрады маған дәл қазір. Кішкене мына жоғарыларын өйстіп өйстіп қою, мә, бірақ мына бесполезно қойдым, кешірім өтінемін. Міне, достар, главный несі біткен сияқты, яғни, достар, андай қорғаушылары, главный, основной. Енді, достар, енді основной өз адамы қалды, яғни флаг ұстап жүрген, достар. Енді бізге ең басты мындай адамдарын өлтіру емес, яғни мынаны жаулап алу емес та маңыздылығы, достар. Бізге бұның маңыздылығы, яғни, достар, ана флаг ұстап жүрген адамды, яғни главасын, басшысын өлтіру. Міне, достар, мына жақта басшысының өзі. А, достар, мына жақта екеуі жоқ отыр да, ну базар жоқ. Мә, о, достар, міне, міне, өте керемет ачивкасын берді. Ендеше мыналар да бәрін өйстіп енді бір бірлеп. Жако, кешірім өтінемін, кешірім өтінемін, сені ұрып қалғанына кешірім өтінемін, кешірім өтінемін. Мына жаққа булыжник қойып жібереміз. Енді қазір мына жақтан өйстіп жоғары қарай шығатын боламыз. Ой, қарап тұр, қарап тұр, қалай қарап отыр? Өте айтамын, өте айтамын. Мә, артына, артына, артына. Жако, енді оны ары қарай өзің өлтіретін болар деген ойдамын. Е, міне, достар, енді болған секілді. Және, достар, мына жоғарыда ана сундук болу керек, достар. Енді қателеспесем, мына сундугын, достар, қарайық, ішінде не бар екен, достар. Сундуктарында жалпы енді айтарлықтай мықты заттар болмайды да, бірақ әйтеуір сундукта, әйтеуір сундуктардың андай типа әйтеуір бірдеңе болса, кішкене более не деймін да, кішкене приятно деймін да, достар, сол секілді. Мә, міне, болды, керемет. Ендеше, міне, мына жаққа еш жоғары қарай көтерілеміз. Мына, достар, мына сундугу мына жақта әлі жоқ. На, на, болды, достар, өте керемет. Ендеше мына сундугының ішін ашып қараймыз. Ема, достар, мына қараңыздар, мынау пузырь опыта дейді, достар. Мынау, ема, мына ағаш өте керемет, кәдімгі керекті зат. Және де мына арбалет, кәдімгі новый арбалет, өте керемет. Не, картошка, морковь және де мынау пшеница, достар, өте керемет, достар, өте керемет деген ойдамын, достар. Енді біз ән, достар, мен айтқанымдай, ауыл ән топтар қасымызда тұр, достар. Енді кішкі, ай, ой, кешірім өтінемін, деп кішкене ұзақ созып айтып кеткенім, достар. Енді қазір мына ішін енді, достар, біз, яғни глава именно, достар, біз баннадан бері іздеп жүргенде адам ұстап, енді қазір Жако өтетін достар, ол өте андай нешелерде тұр, достар. Кәдімгі аңғарыңдар, достар, қай жерде тұрған. Жако, жүгір, жүр, жүр, Жако, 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 жүр, жүр. Міне, достар, кәдімгі аңғарыңдар, достар, иманлар қай жерде тұрғанын аңғарыңыздар. Иман, достар, сіздерге қатты ол қараңғы болып көрінбей жатуы мүмкін, достар. Қазір қарап көріңіздер. А, жоқ, мынау мына жақта емес, а мына қасында. А, Жакода өте керемет факел бар екен. Міне, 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 Жако мына жақта болу керек қазір. Ой, қайда кетті анау? Шын айтамын, достар, достар, аналар кәдімгі шахтаның астында тұр екен, достар. Бағанадан бері байқамай тұрсақ, достар, ема, қазір достар көретін болар, достар. Анау қайда кетті, достар? Кәдімгі аналар, шын айтамын, мына шахтаның астында тұрған сияқты болды. А, міне, достар, міне, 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 достар. Ай, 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 міне, қап қараңғы болып кетті. На, міне, достар, екі моб қалды дейді, өте керемет. Мына жақта екі моб қалыпты. На, мен, достар, кімдер отқанын вообще көріп тұрған жоқпын. Әйтеуір адамдар келіп отыр алдыма, көріп тұрамын да, көремін қалды көргенімше. А, міне, достар, енді бірінші рейд бітті, өте керемет. Бірінші рейд бітті, достар. Енді экран қап қара болып кетіп жатыр, достар, сіздерден үлкен үлкен кешірім сұраймын, достар. Міне, бірінші рейд бітті, достар. Енді сіздер көріп тұрғандай, қазір, достар, екінші рейд басталады. Өте керемет деген ойдамын, достар. Қазір құтта күте тұрыңыздар. Мына жақта жоғарыға шығып алуымыз керек тез тез. Именно сосын бірақ мен дым тамақ жоқ, мен тамақ жеу керек. Именно ой, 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 тез, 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 тез. Мына жақта, достар, мына жаққа шығамыз. Енді қазір тез тез тамағын жеп алуымыз керек, достар. Уже менде төрт хп қалдырып тастады аналардың бәрі, маған келіп шапқан секілді, достар. Енді қазір мына, енді мына екінші рет енді ол жерден шықпау керек, енді ол басқа жерден шығу керек деген ойдамын, достар. Енді, достар, ол қазір, достар, сіздер дауысын естімей тұрған боларсыздар, достар. Мен бұны тапқанда основной дауысқа қарап тапқан. Міне, мен айтқанмын, мынау, достар, қолынан, әсіресе, достар, мына қолынан мына балта ұстап біледі, достар. Содан өте байқас болу керек, достар. Ең опасныйсы кәдімгі, достар, ең қауіптісінің бірі кәдімгі осы, достар, кәдімгі мынау дейтін. Сосын мынадан кәдімгі андай урон кәдімгі өте көп алады. Кәдімгі мына обычный нелердікі сияқты емес, мына арбалет ұстап жүргендердікі емес. Мына арбалет ұстап жүргендер оңай, достар. Сол секілді, достар, мына жақта енді судың ішіне жүретін жүр. Енді, достар, мыналар енді мынау мына жақта болса, әне, екіншісі, өте керемет. Мында кел, айғырым, мында кел, мә, мына, ох, ема, төрт. Мына, о, достар, андай кітап түсті, достар. Мына нелерден, достар, мындай разбойниктардан, достар, бұлардан андай өте андай андай, ой, қымбат нелер түседі, ресурстар, достар. Өте кәдімгі не керемет керемет ресурстар түседі, достар, осылардан кәдімгі, әсіресе, достар, бұлардан көп түсетін изумруд, достар. Осылардан изумруд жинау оп оңай. Жако, молодец. Ей, Жако жабылып жатыр қазір. Қазір, достар, көмектесетін боламыз. Екеуі жабылып жатыр. Жако, Жако, күт, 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 күт. Мына жақта біреу болады. Ой, красава деген, достар, кешірім өтінемін. Міне, енді қазір, достар, енді мынау үшіншісі, достар. Міне, біз екіншісін өлтіреміз, достар. Мына жерде уже тоғыз изумруд, достар, өте керемет деген ойдамын. Мынау қандай, мынау дейді, кешірім өтінемін, қазір оқып үлгермей қалдым, достар. Сіздерден үлкен үлкен кешірім сұраймын, достар. Ең маңыздылығы ол емес, достар. Бізге ең маңыздысы бұл мында рейд істеп жатқан адамдардан кәдімгі бұл кәдімгі ауылымызды до конца қорғау, достар. Енді олар қайда екен енді, достар? Мына үшінші рейд келді, басталды. Енді бұл үшінші рейд қайда екен енді бұларды? Ема, достар, анда, міне, бұқа келді, аңғарыңыздар. Бұқа ма, не анау, қалай? Аңғарыңыздар, достар, ема, бұқа ма, не анау? Ема, мына, ей, мында кел, мына. А, мына қараңдар, ема, достар, мынау қорқынышты бір зат. Ой, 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 мына қараңдар, ема, достар. Жоқ, мына мына қарай кішкене келсең, мынау кәм, достар, шын қараңдар, кәм, ана асан қорқынышты кәм бір зат екен. О, анау ситуация өте керемет. Енді бір моб қалды, енді бір моб, яғни мына жақта, яғни мына жақтан келсе, енді тағы да бір моб енді осы, а, жоқ, жоқ, мына жақта емес, кешірім өтінемін. Яғни мынаның ішінде жүр екен ауылдың. Мә, қайда лағып жүрсің? Мә, мында кел. На, болды, өте керемет арбалет. Мә, достар, уже мен инвентарь уже толып кетті. Ема, базар жоқ. Қазір енді кішкене инвентарь тез не істеп алуымыз керек, яғни дұрыстап алуымыз керек. Мына жақта кішкене бір жағынан бұлардан кәдімгі керекті нелер, ресурстар, яғни өте көп түседі, сол себептен қылады, керек болады, яғни бос орындар. Енді тағы да мынау нешінші, төртінші рейд болу керек, қателеспесем. Міне, мына жақтан кел, ведьмамен келді. Мына қалай, не болып кетті? Ой, на, на, енді мына жақтан, а, аналар сол ведьмамен сонда бірге не ма, не, типа андай дос. Ых, отравление, ема, қаш, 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 достар, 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 өлгім келіп тұрған жоқ, өлгім келіп тұрған жоқ, ема, қаш, қаш, ой, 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 қаш, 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 достар, бізге срочно тамақ жеуіміз керек. Міне, ема, достар, ана бір жағынан отравление, достар, өте кәм андай жаман не, кәм андай, ой, қалай айтады, кәм зельяның бірі, достар, кәм бұл отравление дейтін. Ах, мына жақта зелье на, достар. Просто мен, достар, өте қатты қорқып тұрмын, яғни не істеуіме, яғни өліп қалғым келіп тұрған жоқ. Ух, әйтеуір нормально. Екі жүрек болсын, нормально, әйтеуір бар. Мына ведьма соларға санала ма сонда, қалай? Мына ведьманы да өлтіріп тастап көрейік, достар. А, иә, ведьма да солардікі болып саналады екен, яғни бірге қасындарына андай достар болып бірге келеді екен, достар. Енді тағы да біреу қалды, енді тағы да соңғысын табуымыз керек, яғни соңғы адам ол қайда? Соңғы адам қайда? Бір моб қалды деп тұр, достар, көріп тұрғандарыңыздай. Міне, мынау нешінші рейд еді? Төртінші рейд еді, достар. Өте керемет болып жатыр деген, достар, ойдамын, достар. Енді мына жақта ма? Жоқ, мына жақта емес екен. Қайда, қайда, ема, достар, бізге, а, жоқ, міне, міне, на, мында кел, не лағып жүрсің өзің айналада қаңғып? Опа, енді мынау, достар, мынау нешінші рейд, ема? Өте керемет болып жатыр деген ойдамын, достар. Мынау нешінші, бес па, алты ма, әйтеуір, достар, сондай бірдеңе, ол маңызды емес, достар. Қазір біз тағы да өйстіп неуіміз керек, яғни адамдар өйстіп іздеуіміз керек, яғни рейд істеп жүрген адамдарды деген, міне, достар. Енді міне, толды, енді тағы да мынау рейд басталды. Енді олар, енді олар, енді мә, ой, кешірім өтінемін, олар деп. Oh my God, достар, о, ема, достар, анау зачарованный не топор, достар, анау зачарованный топор дейтін өте андай острота, мысалы, учить етілген болса, кәдімгі мені қазір, дәл қазір өлтіріп тастауы мүмкін. Разрушитель өлтіріп тастады, өкінішке орай. Жако, мына, кешірім өтінемін, Жако. Ема, ема, достар, аңғарыңыздар, ана жақта қаншама адам жүрген, аңғара еще, достар, мына жаққа екі бұқа келген ме, не? Жако, сен қайтадан өліп қалмашы, қайтадан өліп қалмашы, байқас болшы. Йо, на, о, өте керемет, өлтірдік. Ендеше енді мына топор. Сосын, достар, мына ведьма білетін, мына қазір жердің астынан, аңғарыңыздар, достар, ауыз шығады, ема, мына ауыз жақта өйткені мына жаман жүгіреді, ана зелье ішіп алып жүгіре ме, не біле. Мында кел, на, е, мында келші, ема, мынау жаман, достар, көлін тапырақтап жаман жүгіреді, ема, мында кел, на, на, ой, өте керемет. Енді, достар, енді мына жақта тағы да бір бұқа алып қойған, сол бұқаны до конца өлтіруіміз керек, достар. Бұл бұқа деп айтып отқан, достар, кешірім өтінемін, яғни полный атын өтінемін, жазып кетіңіздер, яғни бұның атын нағыл деп атайтын, достар. Мынау әйтеуір бұқа ұқсаған соң, әйтеуір, достар, бұқа деп атай береміз. На, на, мына, достар, енді мынаны өлтіру енді кішкене оңай болар деп ойлаймын, достар. Ема, достар, бұның ең басты несі кәдімгі, достар, не, менің үстіме мына киіп тұрғаным, яғни броням өте керемет болып тұр, достар. Енді өкінішке, Жако өліп қалды. Қазір, достар, Жако тірілген соң қайтадан жалғастыратын боламыз, достар, күтті, күтіп тұрыңыздар. Міне, достар, Жаконың өзі де келген, достар, өте керемет. Мына жақтан енді екі моб қалды. Мынау біріншісі, мә, мынау, мысалы, иә, мынау өлді. Енді тағы да бір моб қалды. Енді ол моб қайда? Мә, мені тамақ, өліп қалма, өліп қалма, ең бастысы өліп қалмашы, өліп қалмашы, ең бастысы. Ема, қазір мына жақта құтты тағы да бірінші тамақ жеп алуымыз керек. Ендеше қайда, қайда, қайда? Тағы да бір моб қалды. Уже күн атайын деп отыр ғой. Ой, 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 моб, моб, тағы да бір моб қалды. Ой, қайда кеттің сен? Мә, достар, осы әдет жаман мырза, әйтеуір рейд сен өйстіп ең соңғы адам өйстіп қаңғып барды, лағып жүріп тұрмысың, өзіне өзі шайып тұрмысың. Е, мә, мұса, қайдасың ал? А, а, міне, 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 міне. Е, ой, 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 мықты өлтіріп тастадым, достар. Енді, опа, достар, мына қараңыз, өте керемет, достар. Ема, достар, мына қараңыздар. Яғни, достар, бізге алдыңғы сезондарда, достар, білетіндеріңіз, бізге, достар, ачивка қайтадан берді, достар. Алдыңғы сезондарда білетін боласыз, яғни қыстық сезондарда туп тура осындай ачивка алған болатынбыз. Яғни, достар, герой деревни дейтін. Достар, енді мынау сіздер көріп тұрғандай, 12 секундтан неге азаймайды десеңіздер, достар, ол себебі бұл бесконечно тұрмайды сияқты, достар. Енді қателеспесем, достар, мынаны қараңыздар, достар. Енді біз бұл кәдімгі, біз бұл ауылды кәдімгі құрап қалған соң, кәдімгі бізге не беріп тұр, яғни осындай атақ дейді, примерно осындай беріп тұр. Енді бізге осындай статуя қою керек. Мысалы, біздің Жако екеуміз. Өте айтамын, өте айтамын, кешірім өтінемін не қуып кеткеніме, достар. Енді бұл бүгінгі видео, достар, өте керемет болды деген ойдамын. Достар, енді бұл видео өте керемет болды деген ойдамын. Достар, енді бұл не, бұл видео, достар, лайк және де коммент және де ең бастысы, достар, подписаться етуге тұратын болар деген ойдамын. Достар, енді болған кішкене бірнеше неміз кетті, яғни дайындалуымыз кетті. Бір жағынан екінші кадрдан түсті. Мына жақта түлкі бар екен. Мына түлкіні, достар, енді үйретіп алуға болмайды дейді, өкінішке орай. Енді, достар, онда біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын боламыз. Достар, біздің болса видео керемет болды деген шықты деген ойдамын. Достар, енді бұл кәм нені құтқардық, яғни бұл ауылды кәм достойно құтқардық деген ойдамын. Ема, достар, мына қараңдар, уже 10 изумруд. Достар, ойланыңыздар, 10 изумруд. Мысалы, мыналармен қаншама заттар бар, андай типа несего торговляться етуге. Ема, мынау қандай меч? Ема, мынау екінші уровень өлшетсек егер де, бізге не береді? Кәдімгідей зачарованный меч. Е, бірақ достар, лучше андай ой, сол андай стол зачарованиеден білетін болар, достар, сонымен зачаровать еткен уже жақсылау болар деген ойдамын. Достар, мына ішінде нанымыз бар екен, өте керемет, яғни хлеб. Сосын мына жақта мындай ағаш. Достар, міне, біз, яғни кешірім, яғни, достар, видео пауза тоқтап қалып жатқан. Достар, міне, достар, онда, достар, біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын болармыз. Достар, енді бұл видео өте керемет болды деген шықты деген ойдамын. Енді, достар, мына Жако қайда кетті? Жако жоғалып кетті. А, жоқ, жоқ, әне Жако ана жерде тұр. Достар, ана сонда ана жер спавниться ете бере ме? Мысалы, сонда, достар, мысалы, мына жақта тағы да өлтірсек, қайтадан рейд істей ма, не? Сонда түсінген жоқпын. Қызық екен, өте қызық. Достар, енді бұл жағын мен білмеппін дегендей. Мына жақтан не, мына жақта Жако, яғни қайтадан өзі не істеп жатқан сияқты, яғни төбелесіп жатқан сияқты деп ойлаймын. Блин, әйтеуір Жако мына жақтан андай аттан көрген сияқтымын, андай аты тұрады ғой жарқырап. Иә, міне, а, міне, қараңыздар, достар, Жако қайтадан не болыпты, яғни зелье алыпты. Е, Жако, барма, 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 Жако. А, онда, достар, енді видео, достар, енді видео ұзақ созылып кетіп жатса, достар, сіздер үлкен үлкен кешірім сұраймын. Достар, онда біздің енді аяқтайтын боламыз. Достар, енді сіздер болған, достар, енді бұл видео өте керемет деген болды деген ойдамын. Достар, енді бұл видеоға обязательно лайкқа тұрады деген ойдамын. Және, достар, енді осы видеоны қолдап кетіңіздер, достар, өтінемін сіздер, және подписаться етуді ұмытып кетпеңіздер. Достар, онда, достар, біз бүгін аяқтайтын боламыз. Достар, өкінішке орай, Жако қоштаса алмайды. Енді соның орнына, Жаконың орнына, достар, мен өзім қоштасуым керек боламын. Достар, енді онда, достар, біз бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Достар, сіздермен болған мен, Әрқашан Мачо және Жако. Достар, бәріне қош сау болыңыздар, адиос.